Ал аптап ыстық шаруаларды әбден әбігерге салды. Салдарынан өнімділік көлемі өткен жылға қарағанда сәл аздау болып тұрғанын айтады фермерлер. Жалпы биыл жайықтың жағасында көлемі 565 мың гектар алқапқа астық егілді. Бау-бақша көлемі де жылдан жылға ұлғайып келеді. Қазір облыс аумағында көкөніс бау-бақша өнімдерін жинау науқаны қызып тұр. Мирону шаруа қожалығының құрылғанына 20 жылға жуық уақыт болыпты. Бүгінде қожалық бау-бақша өнімдерін егумен айналысады. Осы жылы шаруалар 30 гектар алқапқа көкөніс пен түрлі бау-бақша өнімдерін еккен. Мәселен, биыл егілген қызанақтар мол өнім беріп үлгерді. Қызанақ пен сәбіздің ғана биылғы шығымы жаман емес, дейді шаруалар. Аптап ыстық пен судың тапшылығы жағдайды біраз қиындатып жіберген. Егер күн райы өзгермесе, талай күнгі еңбек, төккен тер, одан қалса миллиондаған қаражат желге ұшты дей беріңіз. Жара сильная. Биыл күн қатты ыстық. Бұрын мұндай жағдай мүлдем болмаған. Әзірге шағым аз. Тек сәбіз уақытымен өсіп жатыр. Ал 40 қабат болса ашылып үлгермеді. Қияр еккен едік, бір айда тұрмады, күйіп кетті. Өкінішті әрине, бұрын 2-3 газель көлігіне толтырып қызанақты егетін едік, қазір бір көлікке де жетпейді. Мирону шаруа қожалығы биыл алқапқа қияр, қызанақ, бұрыш, сәбіз өнімдерін егіпті. Көкөніс өсірушілердің басты мәселесі өнімді көтерме бағамен сататын арнайы орынның жоқтығы. Шаруалар облыс орталығында тек бақша өнімдеріне арналған көтерме базардың жоқтығын алға тартып отыр. Ал дайын өнімді қаланың әр бөлігіндегі жайма базарларға шығару тиімсіз. Проблема у нас с оптовым рынком. Өнімдерімізді өткізуде орталық базар аумағындағы Рабочий көшесіндегі жабайы сауда бізге қиындық тудыртып отыр. Халықтың дені орталық базарға келіп сауда жасайды. Бүкіл ел бойынша тек Оралда ғана көтерме базар жоқ секілді. Өзге де шаруа қожалықтары осы мәселені айтып шағымдануда. Биыл облыстағы егіс алқабы 565 мың гектарды құрады. Оның ішінде дәнді, майлы дақылдар мен көкөніс бау-бақша дақылдары бар. Орақ науқанда 6 мыңнан астам техника атсалысуда. Жанармай да жеткілікті, дейді жауаптылар. Себебі үкіметтен 13 мың тонна арзанатылған дизель отыны бөлінген. Қазірдің өзінде сыйымдылығы 500 мың тоннадан асатын астық қабылдау кәсіпорындары бар. 3515 гектар көкөніс дақылдарының қазіргі таңда 39% орылып, жиналып, 17500 тонн өнім алған болатын. Және 1728 гектар бау-бақша дақылдарының көлемі қазіргі таңда 41% оралып, 10546 тонн өнім алған болатын. Қазіргі таңда егін жинау жұмыстары жалғасуда. Облыс бойынша 9 мың гектардан астам жерге бау-бақша өнімдері егілді. Бүгінде шаруалар оның 41% жинап үлгерді. Қожалықтарға биыл тыңайтқыш және арамшөп пен зиянкестерді жоюға арналған химиялық препараттарды алу үшін субсидия да бөлінді. Гүлсара Мұрат, Рүстем Ишанов, Алтынбек Абделов, Ақжайық телеарнасы.